Биыл тәжік ауған шекарасынан қазақстандық жеке құрамдағы атқыштар батальонның шығарылғанына 22 жыл толды. Әскерилер 1992-2001 жылдар аралығында Қазақстан Республикасы қарулы күштері жоғары бас қолбасшысының ТМД-нің сыртқы шекарасын қорғау жөндегі жауынгерлік тапсырмасын орындады. 1995 жылдың 7 сәуірі ел тарихында қаралы күндердің бірі болып саналады. Осыдан 28 жыл бұрын Тәжікстан Республикасының Пшихавар шатқалында әскерилер мен маджахеттер арасында 4 сағаттан аса уақытқа созылған ауыр ұрыс болды. Сол шайқаста әскери борышын өтеп жүрген қазақстандық 17 жауынгер қаза тапты. Тағы 40-қа жуық сарбаз түрлі ауыр жарақат алды. Осыған орай ауған соғысының ардагерлері солтүстік Қазақстан облысы бойынша шекара қызметінің департаменті мен облыстық қорғаныс істер жөніндегі департаментінің өкілдері ескерткіш монумент алдына жиналып, жауынгерлерді еске алып, ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Шекара қызметінің департаментінен осында іс-шара өткізуге тиістіміз әрқашанда. Бұл жылса күтетін естілік күн. Қазір осы Петропавловск қаласында өзіміздің 72 адам бар. Осы құрамда жалпы облыс бойынша 200 адамды қатысқандар бар. Сондықтан мен ойлаймын, болашақ біздің ұрпақтарымызға бұл бестік күн болып санасын. Маңызды ол патриоттық сезімнің және осы жастарды отан сүйгіштікке үйрету.